Кише мәркәзебездә Казан шәһәре үсешен билгеләүче генплан 2035 буенча соңгы иҗтимагый тыңлаулар узды. Анда нинди сораулар каралды? Киң җәмәгатьчелекне нәрсә борчый? Магистральләр каян узачак? Эфирда Тояны нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәл аршада җиткерә аласыз. Яшелгә басып, килешеүгезне, кызылга басып, килешмәүгезне ак нейтралитет билгесе. Иң элек беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәм. Хөрмәтле кунаклар, генплан 35-ке, 2035-ке бәя биреп китсәгез иде. Ул менә шәһәребезнең үсеше өчен кайсы яктан уңышлы, тышлы, кайсы яктан юк? Айдар әфәндем. Мин икътисадчы буларак шуны әйтәсем килә. Иң борчыган мәсьәлә минем өчен эш урыннары, яңа үсә торган бистәләрдә, бигрәк тә без беләбез, элеккеге сәнәгать өлкәсендәге алга киткән районнар бүгенге көндә эш урыннарында да кечерәяләр. Мәсәлән, Киров районында билгеле дары заводы, аның янында сантехприбор, бүтән ширкәтләр анда барысында да хәзер бүгенге көндә эш урыннары бетте дисәнгә ярый. Шуңа күрә без үзебез түгәрәк өстәлләр уздырабыз, Фәннәр академиясында, КАС проектта, и үзебезнең фикерләребезне баш архитекторга Татьяна Георгиевна Прокофьевага җиткердек, үзебезнең борчуларыбызны. Ягъни генплан ул бары тик юллар гына түгел, ул икътисад үсеше, социаль үсешне дә билгеләргә тиеш. Уңай ягы, әлбәттә, ул бөтен математик яктан аны ул барланган генплан булып чыкты, аны Мәскәү белгечләре ясады. Һәм инде менә бу математик модельләр, менә бөтен факторларны үз эченә ала торган модельләр, алар кеше фикере белән күп очракта каршы килде. Һәм менә күрәбез, бу күрсәтелгән яңа юллар, яңа магистральләр, алар төрле бистәләр аша уза. Һәм иң күп сораулар уятқан мәсьәлә шулай бит. Һәм иң күп сораулар тудырган мәсьәлә булып чыкты менә бу юллар. Әлбәттә, юл гына түгел, чынлап та икътисад турында да уйларга кирәк. Башка районнардан ничек Казанга килү сорауы да бар, ул аны ничектер үз эченә алмады. Һәм инде экология, бик күп сораулар, монда күтәрелгән сораулар арасында, иҗтимагый тыңлауларда, һәрдаим, һәрбер җыелышта яртысыннан күбрәге ул экология буенча яшеллек җитми, урманнар киселә Казан эчендә, аның турында кеше һәрдаим әйтеп килде. Менә бу аның бер тискәре ягы дип әйтеп була. Әмма алар үзләре әйтә, алар архитекторлар, яшеллекнең күләме Казанда үсә, әмма ул күләмнең үсеше, бу яшеллекнең күләменең үсеше ул Казан янында булган районнарны Казанга кушу ярдәмендә генә булып чыкты. Казан ишендә булган яшеллекләр саны күләме артмас. Һәм без күрәбез, менә без кварталдан да яшибезме, Горкида яшибезме, яшеллек бик әз. Без шундый тош джунглиларда яшәгән сыман үзебезне тыябыз. Генплан бу проблеманы кызганыч чишми. Менә анда сөйләшүләр вакытында да метро үсеше хакында да шулай бит сөйләшләр, шушы экологик проблемаларны да, заводларны чыгару да шулкадәр киң җәмәгатьчелектә сораулар уятмады, магистральләр кадәр бер сорау да ул кадәр уятмагандыр инде, һәм бу сөйләшүләр инде күптәннән бара. Һәм Тахир әфәнде, сорауны сезгә бирәсем килә, беренче чиратта, менә әлеге магистральләр, нинди магистральләр турында сүз бара, һәм ни өчен, нинди максат белән төзелә әлеге магистральләр? Баштан әйтәсе килә иде, чит илдә генплан дигән әйбер юк. Анда бар urban and transport planning, то есть планирование города и транспорта. Вот. И менә транспорт иң мөһим элементларның берсе, конечно, генпланның. И менә бу иҗтимагый тыңлаулар шуны ук белдертә, халык претензия белгертә, что юллар үтә аларның йортлары аркылы, и алар аңламыйлар, нигә ул юллар шуннан төзеләләр. Менә бу төп магистральләр каян-кая кадәр узачак? Менә шикләрне сезгә әйтеп узсагыз иде. Генпланда магистральләр күп, шуларның
Біріншісі, высокоскоростная магистраль өтерге тиеш Казан арқылы. Но генплан тезвичілер ұл мәселені қорамылар дерге бұла. Но бұл викта мүхим мәселі. Ана ұл көрінмей генпланда фактически. Мына башқалары? Мына анда бар радиальный магистральдар. Тиеш шахарның үзегінден Китке таман кетип бара тургандар бар. Бул магистраллар, конечно, 69-чы жылгы генпланда да бар, 2007-чы жылгы генпланда да бар идилер. Мына хазыр эстелдилер Хордовая магистраль. Хордовая мына бул радиаль магистральларны туташтыра турган бир нече жол. Мына ушул жолдор албетте мына халыкны в общем-то күтөрдү. Башылар уят деймі? Халық башыла? Сәбәбі нәрсе де бұл Хордовы магистральларына түзу. Мәселен, сен Салмычыда яшисің, Вознесенскіда яшисің, сен өзәкке түгіл, әнешіктір шахар читіннен ұзып, мәселен, Дербышқа ләгірге керек. Бестелер арасында. Бестелер арасында, шахар читінде орнашқан бестелер арасындағы тұташтырушы ел болып шыға. Хамна бу юл, албетте, мне бу бистелер арасындан узе, хам кайсы бир юллар сүтелерге мүмкин. Максатлар изге, олар булырга тиеш бир яктан караганда, оларсыз бир нишик да булмый бит. Изге максат, изге максатлар, лекин хар бир максатнын иң биринчи чиратта ул максатны үтеген вакытта кеше айрым бир кешенин, кеше гомринин, кешенин яшайышынын, кешенин милкинин концепциясы бизде кешенин милки, кешенин яшайышы менен кешенин гомри менен бирге коюлган статус шулай бит. Ул исәпкә алынырга тиеш. Ни өчен халык шулай дулкынлана дигән сорауга мин шуны әйтер идем. Халык беренчедән алар өчен бу көтелмәгән хәл булды. Икенчедән менә без әйткән икътисади казанышлар, иҗтимагый казанышлар, алар менә социаль яктан казанышлар, инфраструктура дигән сүзләр алар гомуми төшенчәләр. Ә һәркемнең үзенең үз яшәүеше, үз гомере, аның үз гомеренә, үзенең яшәүеш сыйфатына кагылабыз икән инде, бу очракта аның канәгатьсезлек күрсәтмәй хәле юк. Һәм шуның өчен бір нәрсені ұнатмасқа керек, генплан ол конституциядан да үстен тұрған норматив акт түгіл, шылай бет. Аны мен мұнда сіз айтасыз, білгішілер айталар енді, ол математик мәселе шекілік законға негізіленіп, қайыр бір цифрысы, қайыр бір нәрсесі текшіріп қойылған айбір, шылай мекен соң ол. Мен біз біріміз де ол тұрда білмейбіз. Әлі ол қабыл етілмеген шоң күрәселешулер бара, әм яңа генплан бен танышуға оқ, яңа сасыновқы, бәлші күлікі, карьера салмыш бестелері қолқы шоң суға башылады, әм қолық магистрал түзу сәбәплі, әлбәтті өзлерінің миллионнар түсіп, салып жеткілген үртларынан мәхрум қолмас үшін, әлбәтті олар біршыла башыладылар, әм бұ оңлашыла, әм аның юлы да өзгерді бет. Бір арадан сұң яңа сасыновқыда ешевшілерге біраз тынышлық келді, шынки Қазан авиация зауыда зұр селешілерден сұң шәһәрге ғадәттен тыш ұшқышлар ұтырту зонасын берді, әм юл шыннан ұзашақ деп әйттілер, әм демек, үйлер емендігіне қорқыныш яңам, ә башқаларға сұны нешілерге, әмін сіз бүгін нәрсе үшін біршыласыз, Илдар? Біз бүгін біршылабыз нәрсе үшін. Біздің тықырық оша юл салмақшы бұлалар. Біз Вознесениедан тұршылық шатыннан біздің урам деп те аталмайды, тықырық деп атала. Шол тықырықтан юл салмақшы бұлалар. Аның кеңілігі 12 метр. Біз өзі біздің білгішілеріні опеліп, юл салушыларыны көрсәтті курамны, анда норматив бойынша юл салып болмай. Бір үйіні гіл жеміріп, үстінден юл салып кетмекші бұлалар. Ол юл жеміріп салып кетелер екен, юлыны түзелер екен, біз қопқаны ашып шығуға тұп-тұры ел сүлін шыға шақтымыз. Әдемден ұқтырында сілерші біздің дауам етеге әлі видео, тағын бір видео осман қарабызы, ғанар дауам етір біз. Согласна, новому генеральному плану города Казани. Яңа генпланда старательный тықырығы бойынша ел түзі күртілген. Бұ менім үйіне құрбан ету деген сөз, шынки юл нәқміне менім жир аша өте. Юл керекілігін бүкілер білен бейлейлер. Әмі Вознесениеда ешаушылар бұ проблеманы кері қаға. Әліге бүкілер проблемысы бізде йоқ. Шулай бұлғаш неге менім ғайлам еш етірған үйіне жимеріп, менім балаларына ұрамда қалдыру сұралы. Үстеуіне тезден яңа юл түзілерге тұра. Ол аста иман ұрамы бойынша ұзарға тиеш. Урамда қалдыру мәселесіне ашықлық кіртіре керектір. Бұл сюжеттан соң, урамда қалдыру турында әлбәтте сөз бармай.
законда, жер турындағы законнар кодексында да, башка законнарда, суд практикасында да, югары суд практикасында да ол бара, мында бара, ул жерлеріне транспорт керек-яраклығына керек болғанлығы үшін дәулет яки муниципал ұйышмалар тарафынан алған уақытта сатып алу турында сөз бара. Ул компенсацияларыны түгел үтеп дейбінде. Урамға шығарып атмайлар, әлбетте, ул йұрт үшін аңа компенсация болашағы егілмес. Ләкин мына шушы видео язманы қарағаннан соң айтасы келем, мына бу біздің көршілер. Шынап та компенсацияләнсә дә, ник әле алар ғұмыр бойы шушы үйне салыр өчен тырышканнар, акча түләгәннәр һәм аларны һәр куып чыгарырга тиешләр, куып чыгармасалар да, башка йортлар бирсәләр дә, балакай, законны күптән кабул иткәннәр. Алар бит аны аңлаталар, безнең Вознесениедә пробкалар дип. Сәгәр әгәр дә шушы юлны салмасак, сезнең авылга, сезнең бистәгә йөреп булмаячак, пробкалар булачак, бүкләр булачак дип. Ләкин анда яшәүче халык, анда бүкләр юк, безнең шәһәргә чыгу юлы да әйбәт, һәм бистәгә керү юлы да әйбәт, бәлки шул күперне генә әзрәк киңәйтсәгез әйбәт булыр иде дип сорыйлар. Һәм бу юл безгә кирәк түгел дип әйтәләр. Шинап тагына Илдар әйтеп китте. Без копаларны ачабыз да, безнең балалар, димәк, урамга килеп чыгалар. Уже балаларның уйнарга урыннары, капка төбендә уйнарга җирләре булмаячак дигән сүз. Менә сезнең бу сөйләгән сүзләрегезне, бу әйткән дәлилләрегезне, китергән фикерләрегезне менә шушы тыңлаулар вакытында искә алсалар бик әйбәт, чөнки үзгәреп тора, ген планында үзгәртәләр. Кайбер урыннарны ул әле кабул ителеп беткән шинде, кабул ителгәннән соң да әле үзгәртергә мөмкин. Аның үзенең процедурасы бар. Ләкин мин нәрсә әйтер идем? Анда бит менә законда күрсәтелгән тагын бер мөһим өлеше бар. Ул да булса, бу юлны башкача бер ничек тә салып булмый торганлыгын алар исбатларга тиеш. Менә шуннан гына үтәргә тиеш дигән әйберне алар исбатларга тиеш. Менә бу мәсьәлә. Әгәр дә сез риза түгел икән, бу ничек процедура сезнең барачагы инде. Ярар, сезнең фикерне тыңламыйча алар шул урыннан киттеләр ди, шул юлны салып поселок иченнән. Сезне бит алар ничектер чыгарырга тиешләр, ул үзлекләргә чыгарып ташлый алмыйлар. Ул вакытта алар судка мөрәҗәгать итәргә тиеш булалар. Менә шул дәлилләр вакытында тырышырга кирәк булса, әлбәттә, менә башка юлы булганлыгында сезгә кирәк түгел икәнлеген дә аның. Кичә утырыш булды һәм кичәге утырыштан соң алар инде сезгә бу юл кирәк түгелме, алайса салмыйбыз дигән фикергә килеп калдылар. Ләкин бик тиз ризалаштылар һәм бу бит әле 35-нче елгамы, 30-нчы елгамы кадәрге план. Хәзер бу гаилә, шәхсән менә бу гаилә һәм безнең башка гаиләләр булып чыга инде шу бистәдә, һәр ел көтеп яшәргә тиеш булып чыгалармы инде? Ярар, бу ел безне җимермәделәр, бу ел безгә юл салмадылар, киләсе елга хәзер нишләрләр икән дип, 2 ел үтә, 3 ел үтә, миңа калса, менә аңа ничек тор нокта куярга тиешләр һәм 10 ел дәвамында кешене куркуда яшәтергә тиеш түгелләрдер дип уйлыйм. Аннары монда математик соннан дисез сез. Ничек саныйлар сезнең специалистларыгыз Мәскәүдән? Менә Вознесение белән офицерский Әдегіз сонларға көшер біз рекламадан соң, бізден айырылмағыз. Татарстан яңа ғасыр каналында тойяну нұқтасы тапшыру біз дәуам итәбез. Рекламаға кетер алдыннан біз енді проблеманы хәзер аша башладық. Емеш ұшы генплан 2035 нәтижесіндә магистраллар түзу сәбәпле кімдер қанағат түгіл һәм ни үшін, һәм ничек мұны хәл итергә була. Сонларға көштік біз, Елдар. Менә нәрсә әйтәсе килә. Безгә әйтәләр, сезнең Вознесениедә бүкләр арта дип. Ничек саныйлар кешеләр? Безнең Вознесение магистрале төзелә генплан буенча. Ул айыра ике поселокны, офицерское поле и Вознесениене. Шушыңа карата безнең 50%-ка Вознесениедән чыга торган юл бушый. Чөнки офицер полесы кереп китә шушы Вознесение магистралина. Демек, шешелеш бар, деп әйтәсегез келген, бар. Дейме? Аннары шушуқ 50% Вознесение дағы кішілер, шулық магистральға күшелер. Основной шыға тұрған юл 25%-ка кеме, 4 тапқырға кеме. А бізге оңлаталар, сіздің орта, бүкілеріңіз орта, деп. Нешек сонайлар шушыны специалистлар? Бұл бек ұлы хота алар яғыннан. Алай бұларға тиеш түгел ол. Аннар мына бу урам тықырғаша солалар. Біз Қытайда яшәмейбіз. Біздің сул яқта юл, олы юл, алты паласылы магистраль. Уң яқтан, басудан юл салалар. Нишләп Вознесениенің ортасынан бәріп кіші үстіннен, кішінің үй үстіннен юл саларға тиешләр. Біздің үшін, поселк үшін ол транзитный юл болып қала. Бізге керек түгіл ол. Анда үстерек Вознесение 1, Вознесение 2 солынарға тиеш. Міне аларыны туп-турға
шығарып была Вознесенский магистральға. Бізге керек түгіл бұл юл, аның екі шығышы была. Біздің бүгінгі күнде бір шығыш, кірерге шығарға бір юл бар. Магистральны кіртуге, Вознесенский магистральны, біздің екінші юл ашыла. Аллаға шүкір, біздің бүгінгі күнде де пробка юл. Екінші магистраль ашыла екен, 25% всего лишь не қала, машина қала, 25%. Бізге шуның хаттық жайлы, керек түгіл бізге ол юл. Фикіргізді ішіттік, бұлар... Әйтірге керек, 2035-ші елда әлі кішілерді бұлған машиналар саны да азайырға мүмкін. Біз көрәбіз шетелдерді машиналар саны азайы. Алар бұл санларыны нешіктір қарайлар енді азайу мүмкінлігін. Әмі шынлап дегенде, бәлкі ұл магистраллар 2035-ші елді керекместі. Біз керешекте башқа транспортта қолғанырға мүмкін. Анарсын, тағын бір момент айтасы келе, іштимағы таңауылар вақытында мұна кішілерінің бұлай қаршылықлы фикір білдіру сәбәплі, бұл генпланының тізіген білгішілер, екінші вариантларда тәқдим ете башладылар. Яғни кішіні қайсы бір шырақта ішіттілер. Мисал боларақ, мен өзім Дербышкада туып өскен кіші боларақ, біздің аша, біздің ұрман аша үйіл ұзарға дейшеді. Ол ұрман білен көп мұқалып қолана, Анарс Нагорный бестесінде 35 жер сөтелерге тешіне. Аллаға шықыр, бұл юл Нагорный бестесі қам ұрман аша ұзмас білгішілер, іштимағы тұңаулар нәтижесінде екінші вариантыны тәқдім еттілер. Әмі ұл екінші варианта енді Дербышка арқылы өзі ұл юл, қам 2-3 жер сөтелерге мүмкін. Демек, сізге қағылмай, башқаларға қағылар. Кімдір сүйіне, кімдір сүйіне, кімдір кейіне. Тахрабы, бәлке мұна шынды зұр іш-ішлеген уақытта құрбансыз да болмайдыр. Бары бір әтек, кімгедір болса мұна ойратларға қазір ұл қағылмай, кімдергедір қағыла мәселен. Бүтіне құрбансы Зур тізілішілер алып барғанда, әр вақытта да кемніңдері үртінді сөйтерге тұрып келечек, ұчастығын талырға тұрып келечек. Мұна істимағытқын олар нәрсә көрсетті, кішілер аңыламылар, неге оларының үртларын сөйтерге жеген алар. Мұна білгеш боларақ да, мен тұр аңылап бітірмейм. Мұна нинді концепция бұл генпланның. Генпланның ең баштан бұларға тез концепциясы. Көйс яққа өсерге тез шәхер. Кін яққа, кін батышқа, рекен шығышқа. Ол нинді бұларға тез көп итажылымы, кішкене итажылымы. Нинді юллар саларға керекілігі сұндансың, ашыла басылай. Мұна бұл генпланда көріп болмай, білгішілер, разработчиклар нинді шәхер тезерге жейналар Қазаннан. Түлкі версиялар тезірге мүмкін. Мұна менің ойлауым бұйынша, олар нинді планлары аларының. Мұна біздің бар бік зүр территория, МСМ үшінде. И олар, анда бік кіп жүр құчалары бар. Олар, оларға бір мәкші бұлалар, ну, яшел ұт, селяшығыз чиновниклар білен, и қойда бұлдыраласы, сонда тезігіз. Юлларына көбісі МСМ-ға шыға, деп, шынанда бір шылары бет, анда ұмбірлеп юланда шыға. Юллар бойынша, мұна юллар бет, тезілі кін шығыста. И сол яқта, хәмді кішілер қаршы келелер барсына да, мұна мен ұйлым, кін шығыста бар радиальный юллар, хордовый юллар, қола мүзді неме, түлкі тезірге высотный үйлер, хәм коттеджный поселоклар. То есть генплан беря мүмкінлік застраивать тәрге кіншігішіні Қазанның. Ол кетірек чему? Транспортные проблемы. Кішілер ерей ачак центрға хәм бітен жақларға жирақка-жирақка әшке. Автобуслар жетмей ачак. Тұрмыш шәкірді кіметлене бар ачак. То есть инфраструктура проблемалар вися бара чайық. Анда юл да бар, канализация да бар, водопровод, башқалар хан башқалар. Ойдарабы, сіз де шушылай көресіз ма? Мен хуплым сіздің фикіріне, Тахия фәнді. Мен нәрсе айтасым келі, біздің ескі районларда да жетерлік ұрын. Мәселен, мен айтып кеткен емен Тиров районы біздің бүгінгі күнде депрессив халді. Мұна яңа территорияларыны шәхірге қушалар. Оларда юлғына түгіл газ да жоқ, от та жоқ.
су үткәргішләрі де жоқ. Бұла тұрып, Шултиров районында, бүтән сәнәғәт площадкаларында андай мүмкінліктер бар. Біз аның тұрында... Бұлан жерні үстірге керек деп айтасыңдар, шулай бет? Әмі екі керте бар, Қазан үстірші үшін екі керте бар. Бұл, мәселен, Күнбатышта Киров районында дары заводы территориялары, әлі ауыл қалып етілмеген. Аның көшірі бойынша ашылы нұқта қойылмаған? Бұл бек зұр-зұр территориялар. Хам анарысын әлі екінші яғы, ол біздің танкодром, ол біздің Горки янындарақ болған жерліктер. Анда шолай бек көп бұш орынлар, әмі ол қарбилер әлбәтті аны қолана. Бұл федерал өзәк тарафынан ғына қал етілі алатырған мүмкінліклер. Яғни федерал өзәк тарафынан бұл жерлер әлі Қазанға берілмей. Хәм Қазан мұна бұл екі зұр мейданшық арасында қысылып қалды. Әмін үшінші мейдан тұрында айтасы келі. Ол мейдан елға бұртыннан победил бұл қадар. Бізінде шешу юллар тұрында сілеша башлады қазір емі. Ненде шешу юлларын бар проблемы шешу юллар? Идел бұя ярлары. Көйді идел тиден түгел. Бік сай, онда экологический проблемалар бар. Иділге чеку мүмкінліклері юк. Онда бік іске әліккеге түзіліш объектлары басып тұралар. И мұна оңырға әкемият біресейді бік та кесілі. Мұна шәкерге сұнда табан үсерге керек. Акватория Волги бір 2000 гектар жер, онда 1 метр, 1 метр, 2 метр тиденліктегі су. Мұна ұл жерлеріні... Онда да риза болмаған кісілер табылырға мүмкін бір тақыр абай. Шынки мұндағы көбік бары бір... Хәр вақыт бар риза болмаған кісілер. Ну, проблеманы надо решать, потому что пока біз мұна Иділге чықмыша, біздің Қазан шахары, ну, прогрессивный алға кеткен шахары бұл алмаяшақ бір қачында. Кішілерінің ризасызлығын біргенә сөз біле айтып өзім, балақой ұнытмағыз сөзігізгі. Кішілерінің ризасызлығы көп вақытта тиешінші дәрежеде компенсация бермей арқасында да келіп шығады. Компенсация білен нәрсе анда? Ол жерінің бәйесі, ол анда тұрған тұрақларының бәйесі, ол андағы өсімліклерінің, ағашларының, анан соң ол алмай қалған файдалары, оларыны қолдан алмай қалған файдалары, әм бұл көшіні білен бәйлі бүтін шығымларының барысында көтерігер иза болғаны шырақта, шынки менімінде 45 ел үшілі өрінде мұндай кішілеріні фатирларынан шығарып жүрі, Қазанның іске үлішлерінен башқа орынларға көшіру мәселері бойынша суд практиксын өткен бар, көрген бар енді анда. Онда кішінді ол мүмкін болмаған әйберіні үміт етіп отырмай көбісі, ә мүмкін болғанының файдаланып қалырға тырышып, өзінің ихтияжларын оңылатып, дәлейләп бере білейкен сұтқа, бұл әйбәткенен компенсация алғанда бұл мәселені қал етерге бұл. Зібәйдәбі тағын бір сұрау бар, мұна бір қал әлі өзілерінің үйлерін, оларының әгері сүтіп ташыласылар, оларға компенсация берелер, екіншілерге тимәділер, әмі қырыларынан ұқ, үл ұзашақ. Олар шол тузан ішінде ешерге мәжбүр болалар бетінде. Олар нәрсе үміт итерге мүмкін? Закон тарапынан оларға да ихтибар қаралған ма? Мұнда бек қатлаулы мәселе. Закон тарапынан ондай ихтибар қаралмаған бізде. Олар әсеге де ұқсамын кетті олар ма? Мүмкін төгіл, бүгін күнде шул халетті ешерген күшілер бек көп алар, ондай халетті ешерген күшілер бүгінгі күнде. Мұнда нендей мәселе айында? Мұның цивилизонны ебәйтек ме? Сұлта ашағы құқық рамкалар арасында башқарылып шығатырған юлы шул, ол бек зұр кертәлі юл енді ол. Оны барып шығу үшін, әгер де өлі екенінде, мұна шул үл үту арқасында оның сәнеметлігін әзиян келгені, оның милкін әзиян келгенілігін бүтінісін исбатлап, экспертизалар өттіп, шығынды цифрларын шығарып, шулай деп өзіне келген зиянны түләті өтірінде сұлт алдында қойарға мүмкін. Чиновниклардан әлінісі оларға мүмкін деп ойламайым. Чиновниклар риза болырға мүмкіндер. Бары рамка қысасында әне шул өзлерінің... Білгішілер нәрсе жауап берелер. Анда біз зур қойма қоямыз, хам аның янында ағаштар өсәбіз. Яғни бұл мүмкінлік сізіні тауыштан яқлар деген фикірді алар. Айрат, әсін... Тұлма білен ешеу өзі бір кішіге зиян кетіре бейді ол әлі. Сенің янында, ертің янында зұр-зұр қима. Не, әлігі проблеміні қал етуде, шыршы жерлі қолық үшінде, еме шәхәр үшінде ұтышылы болуда нәрсе тойын нұқтасы болырға тиірсің фикірінші? Әлбәтті кішілер білен, бұл генпланына тізгенде кішілер білен алдан сілешірге, фикір алашырға, әгер де бүтін шәхәрінің мәнфағатларын
алға сыра тұрған юл болса, демек, кішілер бірен аралашып, аңлатырға керек. Міне бұл генплан түзігенде, кішілер бірен аралашу алдан юл еді. Кішінің мәнфағатын ішітіп, білі юл еді. Міне қазір генплан түзілгешінде, қоршықлар келіп шықты, халық дұлқынланды, хам, әлбәтті бұл іштемалықтың аралашынды Ғауалы бұл келіп шықты. Не, генпланны қозан шәрдіңіз октябр ойларында әлі сентябр, октябр, бәлкі әлі ноябрға да сұрыл. Шулай ойларда әлі ғыны шу вақыттағына қабыл етіләшек, хәм шушы фикірлер есәпке олыныр деген тілекте бүгін сау болашабыз. Есәнемен болығыз.